біраз болды осы фотоны әне бастайым, міне бастайым деп реті келмей отыр еді. Мінекей енді, наконец-то бастаймыз. Ал ол үшін біз Pixart-қа мінекей осы фотоны жіберген болатын. Айбол есімді жігіт, топтағы фотошоппер болды. Осы жігіт жіберген болатын. Біріншіден бұл фотоны инструментке кіріп, аударып аламыз. Жоқ, бұндай аудару емес қазір. Мінекей былайынан қол набетте қалу керек, себебі негізінде фото осылай түсу керек. Бірінші бізге енді көрдіңіздер, қол бәрі орында, енді давайте фотодан өзімізге керек мінекей. Осындай бір екі нәрсе керек болады бұл фото, аса қатты қиындығы жоқ. Бастысы қазір видеодағын көріп жасасаңыздар болды. Мінекей енді мынаны үлкейтеміз. Мінекей жоғарыда мынандай екі орын бар бұл неде, сол бармақтың ішінде қалып қою керек, мінекей кигізу керек. Мінекей жоғарысы тура келді, енді астыңыз тура келмей жатыр. Енді қол жоғарыда, қол шамалы ұзақтау түскенде мүмкін келер ме еді. Бастысы бұда көзбен көз тура етіп алу керек. Мінекей үлкейтесіздер, мінекей астыңыз саусақты көріп тұрсыздар ма, мінекей осы сол киілу керек кішкене. Нені азайтамыз, қоюлығын азайтып, тура көзді көріп тұрсыздар, көзге көзді түсіру керек бізге. Мінекей жоғарыда барлығы орында, мінекей көзге көз түскен кезде мұрын, ауыз барлығы өз орнында тұрады. Әрине қолдың үстінде түсіп қалған жерді міндетті түрде өшіреміз, оны жақсы білесіздер. Ар жақта басына шығып кеткен сурет, басын жауып қалған жерлерді де өшіріп тастайсыздар. Тура осылай, мінекей тюрсті азайтып алайын кішкене. Мінекей мына қол, мінекей көріп тұрсыздар. Ар жағындағы ямочка сияқты жерді көріп тұрсыздар, негізінде сол киілу керек. Бізде фото сәл дұрыс болмай осылай киіліп тұр. Бұл да бұндай да түрі болады негізінде. Мінекей мына қоюлағышты көтереміз. Окей, дәл болды. Енді бұны жеке өзің бір сақтап аласыздар, әйтпесе қолыңыз тиіп кеткен жағдайда фотоңыз бұзылып кетеді. Ондай жағдай сіздерде болған шығар деп ойлаймын. Жеке жеке алған дұрыс. Енді мынандай жиырылып тұрған тер, мінекей бұның бәрі дайын тер, яғни бүйтіп тартқан сияқты, бүйтіп жиырылған сияқты қылып көрсетеді. Бұны үлкейтіп аламыз. Қазір тоқтаңыздар, біз ана екінші мешайт ететін сияқты болып тұр маған. Мінекей тура көрдіңіздер, мынау ұшы біздің қолдың сол жерге тиюге тиді. Бұны умныйға қоясыздар, умный ғана тура келеді, қалғандары тура келмейді. Умныйға қойып алып, керек емес мына артқы жақта қайырылып қалған жерлерді өшіріп тастайсыздар. Мінекей жақындатқанда тағы да екіншісін алайын, енді астыңғы жағына қояйын. Бұны үлкейтіп астыңғы жағын қайырылып қалған жерін қоясыздар, көрдіңіздер ма? Анау тұр, осыны үлкейтеміз. Енді барынша үлкейтіп мынандай сай жерге өзі плотно тұрады, көрдіңіздер. Егер сіздердің фотоларыңыз дұрыс түскенде мынау ұзынынан өзі арнайы әдемі болып тұратын еді. Бізде қазір не болғасын бөлек бөлек қойып жатырмыз. Мінекей керек емес жеріне өшіремін, теорияда барынша азайтып өшіріңіздер. Бұндай кезде қою болмайды, ол бірден жұлып алады. Окей, өшіріліп болды. Умныйға қоямыз. Умныйға қойып, мінекей умныйға қойған кезде тура түседі шамалы. Мінекей басқалар тура келмейді, несін қойылуын кішкене азайтайық. Шындық сияқты болу үшін оқып қолын тиіп кетті. Окей, так, мінекей тура осылай қоясыздар. Окей, бұл болды. Болғанда қазір бір екі не қылатын жері бар. Мінекей менде қазір жаңа қолым байқамай тиіп кетіп маска қимылдап кеткен болатын, сол кезде мінекей қолдың үстін жауып қалды. Неге мен отдельно сақтап алатынмын, осыдан қимылдап отырып көлемі үлкен фотолар, кішкентай фотолар астында алып кетсе осындай жағдайлар болады. Сол үшін үлкен фотоларды жеке жеке сақтап алған дұрыс. Мінекей енді так қазір сіздерге көрсете салайын, мына жерде саусақ нелердің бәрін қалай киілу керек екенін. Мінекей мен көрдіңіздер мынаны жоғарыда, мінекей көрсетіп тұрмын, қазір қызылмен көрсетілген жер. Анау саусақ, астыңғы саусаққа киілу керек. Оны сәл мінекей мына жағынан ұстайсыздар да сол жерге киілу керек. Ал жоғарыдағы мінекей көрсетілген саусақ анау ойыққа киілу керек, өзі арнайы киілу керек. Екі үш түрін түсіңіздер, бұл бір ғана фото түсіп қоймай, екі үш түрін қолыңыз ұзартып қысқартып түсіңіздер, сол кезде біреуі міндетті түрде сай келеді. Енді FX әрине ол драма әдемі келеді бұл жерде. Маска міндетті түрде шамалы азайтамыз. Дәл осы күйінде фото істеліп сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ұнаса лайк басыңыздар, фотоларыңыз істеп жатсаңыздар жіберіңіздер. Тура осы күйінде жасалады. Сау саламатта болыңыздар.